Сәлеметсіздеріңіз студенттер. Мектепке дейінгі және бастауыш білім беру кафедрасының аға оқытушы педагогика магистрі Сұлтанбекова Жадырхан Бекбековна. Пән мектепке дейінгі педагогика тақырыбы балаларды мектепке дайындау. Қарастыратын сұрақтар: баланы мектепке дайындау, баланы мектепке дайындығының теориялық негіздері, баланы мектепке психологиялық жағынан даярлау маңызы. Мектеп жасына дейінгі балаларды мектепке психологиялық жағынан дайындау, бұл қазіргі таңда психология, педагогика ғалымдарының өзекті мәселелерінің бірі болып отыр. Запорожец мектепке баланың дайындығын былай сипаттаған: баланың жеке ерекшеліктерінің біртұтас жүйе ретінде қалыптасуын көздеген. Мұның мотивациялық ерекшеліктері, таным қабілеттерінің даму деңгейі, ерік жігері механизмін қалыптасу деңгейінің өзара байланысы, яғни баланы жан-жақты психологиялық тұрғыдан дайындау болып табылады. Мектеп жасына дейінгі баланы балабақшада ғана дайындап қоймай, ата-аналарына кіріктірген жөн. Мектеп жасына дейінгі балаларды мектепке дайындау ауқымды мәселе. Балабақша мен мектеп арасында өзара байланысын орнату, көптеген ата-аналар баланы мектепке бару үшін тек әріптерді ғана танып санай баса болған деп тұжырымдайды. Әрине, бұл да маңызды фактор. Баланың мектепке психологиялық жағынан дайындағанын назар аудармайды. Бұл кезең балалар үшін өте ауыр, яғни балабақшада мектепке бару. Әрине, балабақшада өзін өзі әдіс тәсілдерін қолданады, сабақтар өтіліп, психолог, педагогтар балалармен жұмыс жүргізіп, мектепке дайындайды. Алайда баланың жан жақты дамуына, мектепке бейімделуіне ата-аналар көп әсер етеді. Соның негізінде ата-аналарға балаларының мектепке психологиялық жағынан дайындығын өлшеуіне өзіндік диагностикалық тесті беріліп отырады. Американдық психолог Джералдин Чепидің ұсынған тестін қолдана отырып, ата-аналар балаларын бақылай отырып, қарапайым сұрақтарын жауабын қорытындылай келе психологиялық даму деңгейін шамамен болжай алады. Баланың мектепке дайын болу жағдайы бірнеше түрге бөлінеді. Дене бітімінің дайындығы, баланың салмағы мен бойының өз жасына сай болуымен қатар 12 мүшесі сау болуы керек. Зиятының дайындығы, баланың ой өрісінің, есте сақтау қабілетінің, тілінің, зейіннің, өз еркімен тапсырма орындай алуының, мақсат қоя білуінің қателігін түсіне білу қабілеттілігінің өз жасына сай болуы. Әлеуметтік психологиялық дайындық, баланың жаңа ортаға деген көзқарасының, оқушы жауапкершілігінің өзін өзі ұстай білуінің, үлкен кіші адамдармен қарым қатынасының өз жасына, мектептердің талабына сай болуы. Ерік аясына дайындығы, баланың өз іс-әрекетінің мақсатты түрде қалыптастырып, өз кемшіліктерімен жетістіктерін дұрыс қабылдап, әрекет ете білуі. Балаларды мектепке психикалық даярлау бағыттарын тәжірибеде жүзеге асыратындар ата-аналар, мұғалімдер, балабақша психологтары. Психологтың міндеті психодиагностиканың әдістемелерін қолдану арқылы және зерттеу нәтижелерін сүйеніп, 6 жастағы баланы оқуға дайындығын анықтау. Бүгінгі күнгі баланың мектепке дайындығын анықтауда оның психологиялық және физиологиялық даму басты назарда болып отыр. Баланың мектепке дайындығы дегеніміз, бұл кешенді көп жақты және бала өмірінің түгел сферасын қамтитын үрдіс. Мектепке оқуға психологиялық дайындық оқыту үрдісі барысында құрбыларымен, мұғаліммен қарым-қатынас жасап, оқу бағдарламасын меңгеру үшін психологиялық қажетті деңгей. Мектепке дейінгілердің негізгі іс-әрекеті ойын болғандықтан, оларға бірден оқу әрекетіне ауысу біршама қиындықтар туғызады. Мектеп табалдырығын алғаш аттаған бала педагогтармен және балалармен кескенде мазаланады. Оқу үрдісінің өзінде жағымсыз эмоция сезініп, қорқыныш пайда болады. Осыдан келе нашар оқитын балалар пайда болады. Сонымен бірге баланың көңіл күйіні болмай, себепсізден жиі ауруы мектеп неврозы сипатында көрінеді. Яғни мектепті еске алса болғаны жылап уайымдайды. Сөйтіп мектеп бала үшін стрессогендік факторға айналып, денсаулығының нашарлауына әкеліп соғады. Австрия ғалымы Эберлин өзінің денсау балаларының қорқыныш шатты еңбегінде кейбір балалар алдағы болатын жағдайлардан үрейленеді. Олар үнемі мектепте мұғалім берген тапсырманы орындай алмай қалам ба деген қорқыныш үреді дейді. Психологиялық дайындықтың құрылымы мынандай бөліктерге бөлінеді: жеке дайындық, зияткерлік дайындық, әлеуметтік психологиялық дайындық, физиологиялық дайындық. Жеке дайындық мектепке оқуға
дайын оқушы мектепке қажетті оқу құралдарын, портфель, оқулық, дәптер және тағы басқа түгелдеп қана қоймай, сондай-ақ жаңа білім алу мүмкіндігі мен таным қабілеті жеткілікті дәрежеде дамыған бала болып табылады. Болашақ мектеп оқушысы қызығушылығының қалыптасу жүйесіне қарай өзінің мінез-құлқын, танымдық іс-әрекетін басқара алуы, сонда ғана оның оқуға деген құлшыныс пайда болады. Сонымен қатар жеке дайындық баланың эмоциялық жай-күйінің даму деңгейін көрсетеді. Мектепке барар алдында баланың көңіл-күйін көтеріңкі болғаны жөн. Сонымен қатар дайындық бұл эмоциялық жай-күйінің даму деңгейін көрсетеді. Дайындықтың бұл түрі баланың нақты білімі мен ой өрісінің ауқымын көрсетеді. Баланың танысып отырған материалына деген көзқарасы мен материалды жекелей әрі жоспарлы түрде қабылдау жүйесінің қалыптасу маңызы. Сондай-ақ жалпылай ойлау формасы мен негізгі логикалық операцияларды атқарып есте сақтай алуы да міндетті. Зияткерлік дайындық негізінен баланың бойындағы оқу әрекетінің бастапқы пайымды қалыптастыруды көздейді. Осы дайындық түрі жалпыға атап айтқанда саралық қабылдау, аналитикалық ойлау, нақтылы талпыныс, логикалық есте сақтау, білуге құштарлық, сөйлеу тілін игеру, қолдың қозғалысы мен көру қозғалыс үйлесімділігін қамтиды. Дайындықтың бұл компоненті балада басқа балалармен, мұғаліммен қарым-қатынас жасай алатын сапаларды қалыптастыруды көздейді. Бала топ болып бірге жасап жатқан жұмыс үстінен түседі. Осы кезде бала өзін орта бейімдеу қабілетті өте қажет болады. Ол үшін балалармен араласып кетуге, олармен бірге әрекет етуге, олардың қызығушылығына, ортақтасуына, оқу процесінің түрлі жағдайларға икемделуіне ықпал етеді. Физиологиялық дайындық. Бұл дайындық бала ағзасының қызметі мен денсаулық жағдайының даму деңгейімен анықталады. Баланың мектепке дайындығын дәрігерлер арнайы өлшемдермен белгілейді. Баланың мектепке оқуға психологиялық және физиологиялық дайындығын анықтау кезінде денсаулық жағдайы басты назарда болуы шарт. Белгілі орыс психологтарының мектепке даярлау жайлы пікірлері. Кравцова мектептегі оқуға психологиялық даярлығы бұл баланың дамуында қарым-қатынас негізгі рөл атқарады деген тұжырымға келді. Авчарова тұжырымдамасында мектептегі оқуға дайын бала өзінің әрекеттерін жоспарлап және бақылай алады, қоршаған дүниенің заңдылықтарын, заттардың жасырын қасиетін бағдарлайды, оларды өз әрекеттеріне қолдана алады, басқа адамды тыңдай біледі және логикалық ойлау тәсілдерін орындай білу біліктілігін жатқызады. Бажович мектепке келетін баланың таным қызығушылықтары дамыған, әлеуметтік ортаға ене алу біліктілігі және оқуға деген ынтасы болу қажет деген пікірге келеді. Алайда мектепке даярлау мәселесі Қазақстан ғалымдары Баймұратова, Сисенбаев, Айғабылов, Дабылова еңбектерінде біршама зерттелгені белгілі. Дегенмен мектептегі оқуға даярлау мәселесі әлі де өзекті мәселелердің бірі болып қала бермек. Мектепке психологиялық даярлықты жүзеге асыру үшін ғалымдар түрліше жіктейді. Баланың мектепке оқуға дайындығы біртіндеп қалыптасатын аса күрделі үрдіс және бұл үрдіс жүзеге асырудың бірден бір жолы ата-ананың, мұғалімнің және психологтың бірігіп жұмыс істеуі. Бала балалық шақтан өзіне белгісіз, таныс емес дүниенің есігін ашқаннан кейін баланың өмір сүру тіршілігін түбегейлі өзгертеді. Яғни баланың мектеп өміріне еніп және өзінің әлеуметтік орта мен дегенін қалыптастыра алып, жоғарыдан көріне алуы баланың білімді, табысты және нәтижелі игеріп кетуіне ықпал жасайды. Түйіндей келе, бұл баланың жеке тұлғасының қалыптасуы және ақыл ойының танымы үдерістерінің дамуы болып табылады. Демек, баланы мектепке даярлау мәселесі өз өзектілігін жоғалтпайтын, әлі де зерттеуді қажет ететін міндетті мәселелердің бірі болып қала бермек.